Мөнир апай, сіздің тамақтану режиміңіз және не тамақ жейсіз дейді. А, Мөнир апай, сіздің тамақ жеу тәсіліңіз қандай, тамақтарды жейсіз дейді. Мен таңертең сағат бар ғой, таңертең орнымнан тұрған кезде, мен қазір демалып жүрмін ғой, демалып жүргендіктен мен таңертең сағат 7-де тұрып жатырмын. Ал мен оқу басталған кезде сағат 6-да тұрып келемін. Таңертең тұрған кезде осыншалықты қайнаған судың жылымасын ішіп аламын, лимон қосып или болмаса алой қосып ішемін. Содан кейін мен негізі, мен көбінде, қыздар, мен нан жемейді екенмін, нан жемеймін. Содан кейін мен нан жемейді екенмін, көбінде нан жемейді екенмін, қамыр тамақтарды жемейді екенмін. Содан кейін менде қозғалыс көп, қыздар, иә, мен көп қозғаламын. Енді қара ғой, тамақтан бар ғой, майлы, анандай майонез қосылған қамыр тамақтарды азырақ же. Тамақты кешке жақын тамақ жемейді екенмін. Айтпақшы, менің ең неменем сол кешке тамақ жемеймін, кешке мүлдем тамақ жемеймін. Кешке сондай жаңағыдай жеміс жидек, солай, сондайды жейді екенмін. Менің салмақ қоспайтын себебім қозғалысым көп. Одан кейін не, қозғалысым көп, одан кейін кешке тамақ жемейді екенмін, қыздар.